Петропавл қалалық полициясы балаларға мереке ұйымдастырды. Шараға қоғамдық тыныштықты күзетіп жүрген тәртіп сақшыларының ұл-қыздары қатысты. Облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің сюжетіне назар аударайық. Балалар жылы аясында және 1 маусым қарсаңында Петропавлда полиция қызметкерлерінің балалары үшін мереке ұйымдастырылды. Полиция басқармасының алаңы бір сәт демалыс алаңына айналып концерт қойылды. Балдырғандармен ойындар ойнатылды. Кәсіби аниматорлар өнер көрсетіп мереке биге ұласты. Бүгінгі күні қызметкерлер де өздерінің кішкене жұмыстарынан бөлініп балалармен бірге осы мерекеге қатысып жатыр. Бүгінгі күні балаларға мерекелік іс-шаралар, аниматорлар шақырдық, тәттілер таратылады. Және де антракционда қатысатын билеттер таратылады. Балаларға бақытты балалық тілейміз. Еліміздегі әрбір шаңыраққа тілейтініміз. Шаңырақтарында әрқашанда жақсылық болсын. Балалары бәрі аман болып, баласының жүздерінен күлкі кетпей, әрбір ата-ананы қуанта берсін. Өмірдің болашағы балалар. Мереке балалардың ғана емес, олардың ата-аналарының да көңілінен шықты. Іс-шараны ұйымдастыруға түрткі болған қалалық полиция басқармасының ардагерлер кеңесі. Іс-шараны өткізген аниматорлар мен аттракциондар әлемінің қызметкерлері алғысқа бөленді. Дети счастливы, это самый большой показатель. Балалар бақытты, олардың күлгісін көрген біз бақыттымыз. Осы мерекені ұйымдастырған үшін полиция басқармасының басшылығына рахмет. Бізді шақырғанына қуаныштымыз. Балалардың жүздерінде күлкі, барлығы қуана ойнап жүр. Мен бүгін балалар мерекесіне фиксиктермен келдім. Мереке маған қатты ұнады, көңіл күйім жақсы. Маған өте ұнады, олар жақсы биледі, ойындары да қызықты болды. Тәртіп сақшыларының айтуынша, жазғы каникулға шыққан балалар ата-ана назарында болуы қажет. Ересектер балалармен жолда жүру және басқа да қауіпсіздік ережелерін еске түсіріп пысықтағаны жөн. Әйгерім Құсайынова полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.